Қазір кезде Қазақстан үшін сын сағаты деп айтуға болады. Сол сыннан аман-есен жақсы өту бәріміздің жұмылып, бірігіп осы өзгерістерге, осы оң өзгерістерге атсалысуымызды қажетсінеді. Сол үшін бәріміз осы референдумға келіп, өзіміздің таңдауымыз жасап, осы айтылған оң өзгерістер бойынша өзіміздің дауысымызды берсек, өзіміздің шешімімізді көрсетсек, сол кезде біздің жалпы Қазақстандағы өзгерістің көркеюдің жаңа бір ұстындары қаланады деп айтуға болады.